Астанада олимпиадалық спорт түрлерін дамыту дирекциясының басшысы қамауға алынды. Қаржылық мониторинг агенттігінің мәліметінше, қаражат жымқыру 2020-2023 жылдар аралығында шетелде де, Қазақстанның ішінде де жасалған. Оқу-жаттығулар мен жарыстарға бөлінген іссапар шығындары асыра көрсетілген. Іс жүзінде жұмсалған ақшадан айырма түрінде алынған қаражатты дирекция басшылығы алып отырған екен. Заңсыз әрекеттерден мемлекетке келтірілген шығын көлемі 70 миллион теңгені құрайды. Сонымен бірге мекеме басшысы оқу-жаттығу жиындарын қаржыландыру мәселесі бойынша оң шешім қабылдаған үшін жаттықтырушыдан 4 миллион теңге көлемінде пара алғаны анықталды. Мекеме бастығына қатысты қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды, қазір тергеу амалдары жүргізілуде.